никогда не сдавайтесь деп. Қандай ситуация болмасын, қаншама біз уже қаншама центрда болдық, реабилитационный центрдің өзіне болдық. Қаншама ата-аналарды көресің ғой, балаларды. Ешқашан да унывать етпей, до конца баласы үшін барғанын қалаймын. Ешқашан да қолдарын сүріп отырмай, балам жүрмейді екен, балам сөйлемейді екен, олай бұл қазіргі заман, дамыған заман, қазір бәрі бар. Просто кішкене шустырбатты болу керек деп ойлаймын. Басында білінген жоқ не екені. Ну, как здоровый ребенок деп ойладым. Содан кейін где-то 6 айынан бастап, 4-4,5 айынан бастап, уже кішкене көзге көріне бастады. То, что аяғымен көтермейді, басын поздно көтерді. И сонымен біз поликлиникада біраз уақыт синдром двигательных нарушений деп емделдік. Одан кейін бір жасында неге жаттық? Больницаға жаттық, неврологияға. Первый детскийға жаттық. И сол жерде бізге диагноз поставили ДЦП деп. И содан біз сол жерден ары қарай уже емделе бастадық. Балам динамикасы өте жақсы, бәрін түсінеді. Бәрін түсінеді. Просто көп айтпайды, көп сөйлемейді, так бәрін түсінеді. Ой, отырып бір сағат жыладым жүргенде. И то мен Аселге сосын видео жібердім, сенбей басында. Содан кейін қайтадан жүрді, соны Аселге видео жіберіп, жылап, бір сағат тоқтай алмай жыладым. Өз көзіме өзім сенбей. Бәріне алғыс айтқаннан басқа ештеңе айта алмаймын. Бәріне рахмет. Дендері сау болсын, әрқайсын денсаулықтары мықты болсын, сол кісілер ауырмасын, сол кісілер аман болсын, сол кісілер аман болса көп деген балалардың болашағы өте жарқын болады. Сол кісілер аман болсын.